Қайырлы күн, қадірлі көрермен. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Ләйлә Дулат қызы, сурд аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев елімізге ресми сапары аяқталған Малайзия премьер-министрі Ануар Ибрагимді елорда әуежайынан шығарып салды. Ал Ануар Ибрагим құрмет көрсеткені үшін Қазақстан президентіне алғыс айтып, Қасым Жомарт Тоқаевты туған күнімен құттықтады. Атырау облысы Махамбет ауданында тасқын кезінде жедел бригадалар мен медициналық көмек пункті қызмет көрсетеді. Осы мақсатта 50 төсек орын дайын тұр. Бұл пункт негізінен төсек тартып жатқан ауыр науқастарды күтімге алып, дәрігерлік көмек көрсетуге арналған. Бұдан бөлек тасқын кезінде шұғыл медициналық көмек көрсететін 2 жедел топ бригадасы жасақталған. Ақмола облысында су кірген 1817 үйдің 359-ы тұруға жарамсыз. Қалғанын қалпына келтіруге болады. Қазір баспаналары аппатты деп танылған халыққа жаңа үй беріле бастады. Көкшетауда тасқыннан зардап шеккен 30-ға жуық отбасына пәтер сатып алынды. Солардың қатарында Сайлаубек Нұрмышев та бар. Таңдап алған үйі жаңадан салынған, ауласында балалар алаңқайы, футбол алаңы бар. Жалпы облыста тасқыннан зардап шеккендерге жан-жақты көмек көрсетіліп жатыр. 1558 отбасы бір жолға әлеуметтік төлем алған. Оларға 578 миллионнан астам теңге төленді. Ескілер алғымыз келмеді, өйткені ол да өзі ескіде тұрып, содан зардап шектік қой. Содан жаңа үй алғымыз келіп, біраз іздедік. Жоқ, үйді көрші, қандай мін жоқ, үй жақсы, кәдімгі жаңа немен салынған іші бәрі. Маңайда жақсы, үй жалпы ұнайды. Өзге ақпарат қойсамыз, Семей қаласында үс-түссіз жоғалған 16 жастағы баланы іздеуге полиция гарнизон жұмылдырылды. Семей қаласының тұрғыны 16 және 18 жастағы балаларының жоғалғаны туралы хабарлаған еді. Іздестіру тобы 15 мамыр күні судан 18 жастағы қыз баланың денесін тапты. Оқиға ізімен қылмыстық іс қозғалды. Ал 16 жастағы баланы іздеу жұмыстары жалғасып жатыр. Сондай-ақ Түркістан облысына қарасты Сіргелі ауылында 3 жасар қыз бала жоғалған. Ол 16 мамыр күні таңғы сағат 9-да үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп, қайта оралмаған. Баланың ата-анасы көрген білгендер болса, мына экранда көрсетілген нөмірге хабарласуды сұрайды. Былтыр еліміз бойынша 41 мыңнан астам адамнан онкологиялық ауру анықталған. Қазақстанда жалпы 218 мыңға жуық науқас диспансерлік есепте тұр. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 5,7%-ға көп дейді мамандар. Бір жыл ішінде осы дерттен 13 мыңға жуық адам көз жұмған. Дәрігерлер дер кезінде қаралу арқылы дерттің қаупын азайтуға болатынын айтады. Уақытылы скринингтік зерттеу жүргізу аса маңызды. Бұл туралы Алматыда өткен онкологиялық ауруларды диагностикалау мен емдеудегі инновация туралы баспасөз мәслихатында айтылды. Қазақстанда бірінші орында қатерлі ісікпен ауыратын сүт безінің қатерлі ісігі, екінші орында колоректальды рак, бұл тоқішектің ауруы, үшінші орында өкпенің қатерлі ісігі. Қазір мысалға соңғы деректер бойынша 30,5%-ке бірінші, екінші стадиялары жақсы анықталып жатыр. Бұл ерте анықтасақ, тем ертерек анықтасақ, сол нәтиже жақсы болады. Мәмске қатысты неге аршағым көп? Медициналық сақтандырудың игілігін ел көріп жүрме. Ал ұзын сонар кезек қымбат дәрдәрмек пен тозғы жеткен жабдықтардың мәселесі қашан шешілет. Өзгеде өзекті сауалдарға бүгін 20:30-да жедел желі жобасында денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова тікелей эфирде жауап береді. Көріңіздер, көке кесті сауалдарыңызды жолдаңыздар. Алматы облысы Ұзынағаш ауылында 100-ден астам шаңырақ кәріз суының иісіне тұншығып отыр. Елді мекеннен 500 метрде орналасқан тоғаннан аққан лас су ауыл көшелеріне де жеткен. Тұрғындардың уәжін Айдана Қуантхан тыңдап қайтты. Бала шағаларымызды ойлап отырмыз, небелерімізді ойлап отырмыз. Олардың келешегі не болады бұл?
ауруға ауру, конечно, қосылады, мұнандай боп тұрған екен жағдайымыз. Ұзынағаштықтар іргеде жатқан кәріз қалдықтары жиналатын орыннан тараған жағымсыз иістен әбден мезі болған. Тіпті кәріз қалдықтары құйылатын тоған жарылып, лас су ауыл көшелеріне де жеткен. Ауыл орталық су жүйесіне қосылмаған, тұрғындар 10 метр жерді қазып су ішіп отыр. Ал жиналған кәріз суы жер астымен өтіп, ауыл маңындағы өзенге де қосылып жатыр, дейді жұрт. Өзенді малдар ішеді, балалар жаздың күні қойды болмайды, кішкене баланың бәрі суға шомылады. Мынадан сынама алса неше түрі ауру тарауы мүмкін. Содан қорқып отыр ауыл тұрғындары. Енді біз құтламай отқанда аржанын және қазып атыр. Мына уже тесіп ауыл тұрғындарының үйіне кіріп атыр әзі. Септіктер бәрі толып кетті. Ал санитар дәрігерлер тұрғындардың алаңдауына еш негіз жоқ, жағдай бақылауымызда, дейді. Данный вопрос. Тұрғындардың наразылығы орынды. Кәрі суы жайдақ, ашық жатыр. Түрлі дерттің таралуы мүмкін. Ал бүгінге дейін тұрғындар тарапынан шағым түсіп, инфекциялық аурулар тіркелмеді. Сондай-ақ қазір бұл тоғандарды арнайы қоршауға аламыз. Судан сынама алдында. Енді арнайы тексеруге жібереміз. Қаншалықты қауіпті екенін анықтаймыз. Қолаңса иіске әбден тұншыққан тұрғындар жазда есік тереземізді аша алмаймыз, дейді. Ал жауаптылар болса, кәріз қалдықтарын тастайтын орынның ескіргенін мойындап отыр. Тіпті мына туған көктемде толып кетіпті. Ал қазір жаннан екінші бассейн қазылып жатыр. Қазір осы бір ауылда кәріз қалдығын жинайтын 20-дан астам орын бар. Ақпан айында жауын шашын көп жауына байланысты ағап сілетін жасап, төтінші жағдай жариялап, осы дүйін жұмыстар жүргізіп атырық. Енді бұл аудан орталығы оғантын осы, бұдан басқа жерге апарып құятын жер жоқ. Бұл өзі сүзгі алаңы, технологиясы сондай. Ал кәріз суын төгу үшін Алматы Бішкек тас жолының төменгі жағынан 100 гектардан астам жер беріліп, қазынадан 7 миллиард теңге бөлінген. 2026 жылы кәріз жүйесін Ұзынағаш іргесінен көшіру қолға алынады, дейді мамандар. Айдана Қуантхан, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна, Алматы облысы. Жалғастырайық, ақш пен Қытай арасында сауда соғысы қайта басталғандай. Ақ үй Қытайдан импортталатын бірнеше тауар түріне тарифті еселеп өсірді. Ал ресми Бейжің қарымта әрекетке көшетінін мәлімдеді. Алпауыттар арасындағы тариф текетіресі жайлы Жалғас Сәдібекұлы тарқатсын. Байден сізге қаржылық соққы жасады. Ақшың кенеттен Қытай тауарларынан тарифтерді күрт арттыруын ақпарат құралдары осылай бағалап жатыр. Президент Джо Байден Қытайдан келетін бірқатар тауарларға тарифтерді көтеру туралы жарлыққа қол қойды. Нәтижесінде электромобильдер, компьютерлік микросхемалар, медициналық жабдықтар мен күн батареяларына кедендік алым артады. Оның ішінде баж салығы электромобильдерге 4 есе, ал оларға қажет литий-ионды аккумуляторларға 3 есе өседі. Тіпті медициналық шприц пен ине импортын шектеу үшін алғаш рет 50% көлемінде кедендік баж енгізіліп отыр. Қытай үкіметі өз компанияларына әлі күнге дейін жартылай өткізгіштерге, электромобильдерге, күн батареяларына, тіпті қолғап пен маска сияқты денсаулық сақтау жабдықтарын шығарған үшін қомақты субсидия бөліп келді. Осылайша қытайлық компаниялар арзан және артық өнімді тоқтаусыз шығарып, әлемдік нарықты жаулады. Басқа өндірушілерді әділетсіз сауда арқылы бизнестен ығыстырды. Біз бұған енді жол бере алмаймыз. Джо Байденнің айтуынша, Қытайдың арзан тауарлары елдің экономикалық қауіпсіздігіне нұқсан келтіріп жатыр. Әсіресе ішкі өндіріске орасан зор зиян тиген. Мәселен, Пенсильваниядағы болат зауыты тоқырап, санаулы жылда 2000-ға жуық адам жұмыстан айырылған. Ақ үй басшысы бұған тосқауыл қою үшін Қытайдан келетін болат пен алюминийге 25% баж салығын енгізді. Ресми Бейжің Ақ үйдің бұл шешімін қатаң сынға алды. Президент сайлау қарсаңында әдейі екі ел арасындағы сауда мәселесін күн тәртібіне шығарып отыр деп айыптады. Әрі қарымта қарекет болатынын меңзеді. Ақш тарапынан экономикалық және сауда мәселелерін ушықтырудан тартынуды, Қытайға салынатын қосымша тарифтердің күшін жоюды, сондай-ақ жаңа тарифтерді енгізуді тоқтатуды талап етеміз. Қытай өз құқықтары мен мүдделерін батыл қорғау үшін барлық қажетті шараларды қабылдайды. Жалпы ақ жаңа шаралары арқылы құны 18 миллиард доллар болатын Қытай тауарларына қосымша салық салмақ. Бейжің бұл еркін сауда келісіміне қайшы деп сынағанымен, өзара сауда балансы тең емес. Ақш былтыр Қытайдан 427 миллиард доллардың тауарын импорттаса, тек 148 миллиард долларға экспорт жасаған. Яғни Қытайдан 3 есеге жуық көп тауар сатып алған. Жалғас Сәдібекұлы, ақш Вашингтон. Түркі халықтарына ортақ музыкалық аспаптарды жаңғырту қолға алынбақ. Қазақ, татар, чуваш сияқты ұлттарға ортақ 20-дан астам дәстүрлі аспап бар. Оның көбі соңғы кезде ұмыт бола бастаған. Татарстанда өтіп жатқан Ресей Ислам әлемі форумы аясында бұл мәселе де назардан тыс қалған жоқ. Түркі халықтарының арасындағы жақындықты өнер арқылы насихаттауымыз керек, дейді қатысушылар.
наших музыкальных инструментах. Тарих койнауынан бүгінгі күнге жеткен музыкалық аспаптарды тарихи айғақ шежірер етінде қарастыруымыз қажет. Өкінішке орай көбін жастар білмейді. Сондықтан өскелең ұрпақ ұмытпасын деп қайтадан қолға алдық. Алда дәстүрлі музыкаға ерекше мән береміз. Оңтүстіктен солтүстікке бағдарламасына қатысуға ниетті қызылордалықтардың қатары көбейді. Осы кезге дейін теріскейге 400-ге жуық отбасы қоныс аударған. Сыр өңіріне тағы 4 облыстың өкілдері барып, жергілікті тұрғындарға 3500 жұмыс ұсынып отыр. Солтүстік Қазақстан, Павлодар, Абай және Ұлытау облыстарында қарапайым білім, медицина, мәдениет, спорт саласы бойынша маман тапшы. Ал оңтүстіктің еңбек нарығында оларға сұраныс аз. Сондықтан қолында дипломы бар, бірақ жұмыссыз жүрген жас отбасыларға қоныс аударып, жағдайын түзеп алуына үлкен мүмкіндік. Қызылорда облысында жұмыс күші артық. Бізде мысалы жұмыс тапшы. Ал мынау солтүстіктен келіп отқан өңірлер 3,5 мыңға жуық бос жұмыс орындарын алып келді. Соның ішінде 700-і мұғалім. 300-дің үстінде жаңа медицинасы орындар, соның бәріне осы кісілер келіп, өзінің жаңа условияларын көптеген мемлекеттік жеңілдіктер бар. Мемлекеттік бағдарлама аясында теріскейге көшуге бел болған әрбір отбасы мүшелері жұмыспен қамтылып қана қоймай, түрлі әлеуметтік қолдауға ие болады. Және тұрғын үй сатып алуға да белгілі мөлшерде қаржы беріледі. Міне осындай артықшылықты әсіресе жастар қалт жібермеуде. Теріскейден ұсынылған бос жұмыс орындарына қызығушылық танытып келгендердің көбі жас мамандар. Қоныстанатын жерге байланысты барғаннан кейін үй алатын болсам, осы бір жылдың ішінде сияқты пәтерім төлеп береді. Бір жылдың ішінде үй алып атсам, үйінің 50% төлеп береміз деді. Басқа да өзім бұрынғы оқыған мамандықтарымыз болса, диплом болса, ол мамандықпен де жұмысқа қоя аламыз деп жатыр. Сол үкіметтің бір несін пайдалансам ба деймін. Оңтүстіктен солтүстікке бағдарламасы бойынша 4 облыстан келген өкілдер алдағы күндері өңірдің ауыл аймақтарында аралап, тұрғындарға теріскейден жұмыс орындарын ұсынады. Әділбек Сергілі, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда. Түркістан облысында банан пісті. Шаруалар жылыжайға былтыр егілген тропикалық ағаштың алғашқы жемісін жинамақшы. 5 гектар алқаптан 1000 тоннаға жуық өнім алмақ ниетте. Жылыжайға 8000-дай түп банан көшеті егілген, олардың бойы 9 айдың ішінде 4 метрден асып отыр. Қазір мұнда 15 адам жұмыс істейді. Шаруалар жылына 2 рет өнім жинамақ. Экзотикалық жеміс тек ішкі нарықта саудаланады. Мамандардың айтуынша, бұл өнім еліміздегі сұраныстың 1% ғана өтейді. Сондықтан сату ісінде ешқандай қиындық тумайды. Алдар ватсаны жоспарларымыз тағы да 5 гектар бананды теплица соғып, одан кейін уже авокадо, манго, ананас, ананасқа сол теплица соғайын деп атырмыз. Экзотика продукцияны шығарайын деп атырмыз болмызды. Жетісу облысының ауыл шаруашылық алқаптарында су тапшылығы сезіліп келеді. Сондықтан шаруалар тың технологияларға көшіп, жаңа дақыл түрлерін енгізіп, тамшылатып және жаңбырлатып суару жүйелерін қолға ала бастады. Ірі аграрлық кешендер 3000 гектар егістікте су үнемдеудің әртүрлі әдісін енгізді. Жалпы облыс бойынша 30000 гектарды игеру жоспарланған. Сарқан ауданындағы бұл шаруашылық дәрілік өсімдіктер жинаумен айналысады. Қарамағындағы 5000 гектардың 600 гектарында жалбыз, түймедақ, сәлбен, қалақай, шайқурай және тағы басқа шөп түрлерін өсіреді. Былтырдан бері тәжірибе ретінде топырақ астында тамшылатып суару әдісін қолдануда. Яғни су түтікшелер арқылы өсімдік тамырына тікелей жетеді. Ылғал ұзақ сақталады, буға айналып кетпейді. Последние годы прогрессирует засуха, да. Соңғы жылдары қуаңшылық белең ала бастады. Жауын шашында аз. Сондықтан біз алқаптарымызға тың суару жүйелерін қолданып келеміз. Бірнеше жылдан бері 149 гектар жерімізді жаңбырлатып суарсақ, биыл топырақ астымен тамшылатуға көштік. Ал Ақсу аудандағы бұл шаруа қожалығы тәлімді жерге ұңғымалар қазып су шығарып жатыр. Мақсаты 130 гектарға қант қызылшасы мен дәндік асқабақ өсіру. Өнімді полиэтилен астында тамшылатып суармақ. Арнайы техникамен бір мезетте дәнді де сеуіп, құбырды да тартып, топырақ бетін жабалады. Бұны енді әзір сынақ бір жыл бастап ектік өзіміз. Енді егер жақсы болса, келер осы жердегі халықтарға жеткізіп, осы арқылы егер 1000 гектардан асатын болса, осы жерден шағын зауыт салып, бұны шағын мәнерлеп, одан кейін бұны басқа орта жерлерге шығаруға болады. Шаруашылық бұл бастамасына азды көпті 300 миллион теңгедей инвестиция тартты. Десе де елімізде тамшылатып суаруға кеткен шығындардың бір бөлігі субсидияланады. Мемлекеттің қолдауына қазір документтерін дайындап жасап жатыр бұл кісілер. Жаңағы мына 50% тамшылатып суару әдісіне мемлекет қолдауы бар. Жаңа мына инфрақұрылымдарына мына светтер бар. Сосын мына шығарған шығындардың 50%-ын жаңа өтеп береді мемлекет.
Мамандар жылдан жылға су азаймаса, көбеймейтінін айтады. Сондықтан тіршілік нәрін үнемдейтін технологиялар өзен көлі мол Жетісу өңіріне де қажет. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы. Жалғастырайық, қарулы күштерде әскери құрылымдарда борышын өтеген 1,5 мың азамат жоғарғы оқу орындарында жеңілдікпен оқи алады. Бұл туралы Қорғаныс министрлігінің өкілдері хабарлады. Мерзімді әскери қызмет сарбаздары арасында грант 3-ші рет бөлініп отыр. Биыл күзден бастап әскерде көзге түскен жастар тегін мемлекеттік грант алып қана қоймай, стипендияға да ие болады. Бұдан басқа студенттердің 1-ші оқу жылы үшін жатақханадан орын бөлуде көзделген. Астанада Сағадат Нұрмағамбетовтың ғасырлық мерейтойына орай симпозиум өтті. Шара бірнеше бөлімнен тұрады. Кеңес одағының батыры, Қазақстанның бірінші қорғаныс министрі, армия генералына арналып көрме ұйымдастырылды. Шара барысында батырға арналған кітап таныстырылды. Кітап ол документтер мен материалдар, құжаттар мен материалдар Сағадат Қожахметовтің есімі бар жерде, указдар бар, жарлықтар бар, олардың ол кісінің өзінің қолының астан шыққан документтер бар. Ол кітапты қарулы күштер ардагерлері мен орталық стратегиялық әскери институт бірге шығарды. Қымбат көрермен, әзірге айтарымыз осы. Қорытынды шығарылым 20:00-де. Жүздескенше.